Не орнымыз, не ақшамыз жоқ. Алматы облысындағы Алтын Орда базарында кезекті шу шықты. Бір топ саудагер жаңа павильонға миллиондап қаржысын құйғанымен басшылықтың ауысуынан далада қалдық дейді. Өйткені құрылыс тұралап қалған, ал салған ақшасын бұрынғы басшылық қайтармай отыр деп шағымданады. Полицияға да арыз жазғанмен тергеудің жүріп жатқанын байқамадық деді. Алтын Орда аумағында басталған құрылыстың қазіргі сыйқы осы. Барымызды құйдық деген саудагерлердің айтуынша қысқа дейін аяқталуы тиіс болған, алайда басшылықтың ауысуымен жаздан бері тұралаған. Ал бұрынғы директор алған ақшамызды қайтармады деп қапа. Біз маржан деген кассирға бердік, ол Данияр Әлпиевтің несі кассирі болады. Сол кісіге тапсырдық. Бұл жақта 300 адам бутикке ақша құйған. Вообще 450 бутик сатылған екен. Өздері официально өткенде объявление жасады. Енді Средним бұл жақта 4 миллионнан құйған. Мен өзім 23 миллион ақша қойдым. Сестрам 18 миллион ақша қойды. И сонда сияқты 9 миллион, 8 миллион, уже 1 миллиард 600 миллион теңге ақша жинаған. Қарызданып, қауғаланып, қаржы құйдық дегендердің көбі қазір жұмыссыз жүргенін айтады. Ақшамызды қайтарсын деп Қарасай аудандық полициясына да бірнеше ай бұрын шағымданған, алайда әлі нәтижесін көрмедік дейді. Берілген чектардың бәрін копиясын алып жатыр, бірақ та прокуратурадан да мына Қарасай ауданының жаңағы сот орындары ешқандай іс қозғамай жатыр. Әлпиевтің үстінен де номер бірінші компания мойнына алып отыр нені құрылысты. Енді осы не бутиктар салынса, қыздар орын алса деген ойдамыз. Жаңадан келген басшылық құрылысты жалғастыруға қайта кірісіп жатырмыз дейді. Бұрынғы құрылыс компаниясымен келісім шарт бұзылып, басқасымен уағдаласыпты. Қазіргі таңда сметный документация дейді ғой, енді стройка қанша процентке жүрілді, қандай строй материалдармен жасалды, сол сметный документация аяқталды, енді құрылыс қолға алынып, енді бұл меншік иесінің өз қалтасынан төленіп, өз қалтасымен өзі жаңа құрылысты аяқтауға кепілдік берді. Ал миллиондаған ақшамызды қалтасына басты деген бұрынғы басшы Данияр Әлпиевтің адвокатының бұл мәселедегі пікірі бөлек. Айтуынша, бұл даудың құқықтық негізі жоқ, келісімшарт бір жақты бұзылды дейді. Бүгінгі уақытта 1 миллиардтан жоғары көлемдегі ақша жиналған. Ол ақшаларының бәрі тікелей, яғни Әлпиевтің меншігіндегі Алтын Орда компания компаниясының есеп шотынан банк жүйесіменен компания номер 1 жауапкершіліктегі серіктестігінің есеп шотына келіп түскен түгелдей. Яғни оны Әлпиев алып қашып кеткен жоқ, оны тығып алып қалған жоқ, ішіп жеп қойған жоқ, бұл сонымен расталып тұр. Даулы мәселеде саудагерлердің жазған арызы қазір Қарасай аудандық полиция бөлімінде қаралып жатыр. Алматы облыстық полициясы істің тіркелгенін жеткізді. Мәселенің мән-жайын құзырлы орган анықтайды. Миллиондаған теңгеміз кетті деген саудагерлер енді бұл даудың бір жақты болғанын күтеді. Асқарбек Қазанғап, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.